Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Сабағымызды жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта сіздер C++-те ойынның артқы фонын және кейіпкерін қалай жүктеуге болатынын үйренесіздер. Ойын кейіпкерді жүктеу. Оның үшін texture сыныбының объект жасаймыз. Объектке есім береміз. Фото деп берсек болады мысалы. Сосын негізінде бұл сынып сурет жүктеуге арналған. Сосын бұл объектке суретті жүктейміз. Яғни load from file деген кіріктірілген функция арқылы суретті жүктейміз. Одан соң ол суретті sprite-қа салу керекпіз. Sprite сыныбынан бір объект жасаймыз. Мысалы car деп есім берсек болады. Объектіне car деп береміз де, сөйтіп бағанағы суретімізді соған жүктейміз. Сол кезде мынандай жағдай келіп шығады. Яғни мынау менің суретім texture сыныбынан бір объект жасап сурет жүктеген боламын мысалы. Сосын мындай төрт бұрышқа қоссақ осы екеуі біркелкі sprite болады. Ол суретпен жұмыс жасау үшін біздер sprite-қа салу міндеттіміз бұл жерде. Sprite-қа салып болып онымен жұмыс жасауға болады ары қарата. Немесе екінші түрі дәл жаңағыдай texture сыныбынан объект жасаймыз. Есім береміз фото. Сосын оған сурет жүктейміз PNG форматынан. Сосын sprite-қа объект жасаймыз. Объектке есім береміз car деп берсек те болады, я немесе басқа есім берсек болады. Сосын оған бағанағы суретімізді саламыз. Set texture функция көмегімен. Суретті қай жерден алуға болады? Соны көрсетейін бірінші. Суретті мынандай картинки дегеннен, мысалы машина дейсіз, көлік дейсіз, немесе енді орысша жазған машина деп. Сосын мынандай әртүрлі көліктер шығады, міне мынандай көлік керек бізге. Осындайдың түрлері бар, былай бассақ әртүрлі түрлері бар. Осыны жүктеп аламыз. Save images, сохранить картинку как деп жүктеп аламыз да. Сөйтіп керек жерімізге тастаймыз міне. Мысалы мына жерге сурет тастадым. Енді суретті жүктеген кезде ол мынандай сыртындағы төрт бұрышымен біргелікте түседі. Ақ төрт бұрыш. Маған тек мына төрт бұрыш емес, ішіндегі мына суреттің өзі керек болса, онда оған арнайы сайтқа кіремін. Міне online pngtools.com деген create transparent png, яғни суретімді транспарентке айналдыру керекпін. Міне мына жерден керек суретімді таңдаймын да сондайға айналдырып аламын. Суретімді таңдаймын, мысалы карт сурет мынандай болады. Сосын осы жерден сақтап аламын. Save as деймін да. Save as деймін, мынандай алып download қыламын. Міне суретімнің түрі ауысты, артындағы төрт бұрыш жоғалды. Ақ төрт бұрышпен келіп шығады болмаса. Алдыңғы суретім қандай еді? Алдыңғы суретіммен салыстырайын енді. Алдыңғы суретімнен төрт бұрышымен бірге тұр. Артындағы төрт бұрыш. Маған артындағы төрт бұрышым керек жоқ. Себебі оны жүктеген кезде мына төрт бұрышымен біргелікте жүктеледі C++-ке. Ал мен мына бір төрт бұрыштан құтылуым керек. Сондықтан мына сайтқа кіріп мен мына мынандай түрге айландырып аламын суретімді. Transparent PNG-ға. PNG-ді Transparent PNG-ға айландырып аламын. Сонда суретім мынандай болады. Төрт бұрышы жоғалады. Сөйтіп осыны сақтап қоямын. Сохранить как, керек жеріме сақтап қоямын. Бізге C++ программаның жанын сақтап қойған мақұл, басқа жерге емес. Сізде қай жерде жайласқан болса, программаңыз қай жерде жайласқан болса, сол жерге мынаны қою керексіз суретті. Қазір мен қоямын. Менде мынаның ішінде source-та repos. Мына жерде тұр. Car 1 бар екен, car 2 деп қояйын. Машина 2 деген. Car 2. Рисунок в формате Portable Network Graphics. Екінші суретім бар енді. Сосын
сүйретті бағытына ауыстыру керек болса, осы жерде ауыстыруға болады. Мына Microsoft Office 2010 деген осының өзінде ауыстырып бере алады. Мына жаққа қарап тұру керек болса, онда изменить рисунок. Изменить рисунок. Осы жерде мені былай қоям, бағытта ауысады. Сөйтіп сақтап қоям. Не, енді ашып көрейін. Сүретімді. Міне, бағытта ауысып кеткен сүретті. Жарайды, сабағымызды жалғастырайық. Енді міне, сүретімізді осылай дайындап алғасын, PNG түр форматын дайындап алғасын, осылай жүктейміз, кейін спрайтқа саламыз. Сосын экранға шығарып көреміз оны. Мысал ретінде. Мысалда, түсіндіріп өтіп өтейін. Бірінші, терезе ашамыз. Терезе сыныбын Render Window деген терезе ашатын сынып. Одан есім береміз объект, мысалы W деп көрсетіледі. Сосын терезенің өлшемін береміз, яғни биіктігінің ені 310-ға 165. Яғни мынау X өсі бойынша, мынау Y өсі бойынша. Яғни Y өсі бойынша 165, сонда мынандай келіп шығады, мынау 165. Биіктігі 310, X мына жағы. Сонда мынандай болады өлшем. Сосын титулкасын жазамыз. Classwork десек, сонда мына жеріне Classwork деп шығып кетеді. Сосын бағанағы айтқанымдай texture сыныбынан фото деген объект жасаймыз. Басқа есім берсек те болады. Фото емес. Басқа есімге байланысы жоқ. Мынаның ешқандай өзің қалағанша басқа аттар жаза беруге болады мына жерде. Оған еш қатысы жоқ. Фото, мысалы, фотоға кейін суретті жүктейміз, бағанағы дайындап қойған суретімізді жүктейміз. Сосын оны спрайтқа саламыз. Одан соң қаңқасы болып есептеледі, яғни осындай дайындап алғасын осы жерде мына жерге W Draw деп сол мына объекттің атын береміз. Мына спрайттың объектінің атын мен Car деп берген, осыны Car деп қойсақ, сонда мынандай болып шығады. Қалған нәрсесін тимейміз, осы тұрғындап тұра береді. Осыны жүргізіп көрейік, жарайды. Өшіремін. Тастайын. Міне. Сурет шығып тұр. Титулкасына Classwork деп жазылған өлшемдерді дәл сондай. Бағанағы екінші суретімді шығаратын болсақ, мына жерге 2 деп мен сақтаған едім, кардуа деп. Кардуа 2. Міне, жаңағы суретін интернеттен алған. Оның сыймай қалды, өлшемі үлкенірек екен. Оның өлшемін қою керек, кейін көреміз. Яғни мына жерін үлкейту керек. Y өсі бойынша сыйып тұрған еді, жаңа X өсі бойынша сыймай тұрып еді. Мына жерге көбірек орын берейік. 1000 деп берсек, сыятын шығар. Жаңағы интернеттен жүктеген суретіміз шығып тұр. Мына жерде баллондар да сыймай қалғанға. Оны да 500 емес, 600 деп берейік. Сурет толығымен сыйды. Жалғастырайық сабағымызды.
Енді артқы фонға сурет жүктеу. Қазір біз кейіпкерді жүктеуді көрдік міне. Кейіпкер жүктеуді үйрендік. Артқы фонға сурет жүктеу. Артқы фонға жүктеуді дәл жаңағыдай кейіпкер жүктегендей. Render window сыныбынан сыныбынан ашамыз объект W деп мысалы соған өлшем береміз жаңағы көрсеткенімдей. Терезенің өлшемі 1800 деп берген, яғни X өсі бойынша 1000, Y өсі бойынша 800. Сосын титулкасын жазамыз терезенің. Classwork мысалы. Бос қалдырсаңыз да болады, ештеңе шықпайды сонда. Кейін фото сыныбынан, яғни texture сыныбынан фото деп объект жаздым. Одан соң оны суретті жүктедім. Мен жол деген сурет. Одан соң sprite-қа салдым сол суретімді. Одан кейін ол суретім жаңағыдай сыймай қалуы мүмкін терезеге. Сондықтан мынандай қылып суреттің X өсі бойынша есептеп өлшемін аламыз. Суреттің Y өлшемі бойынша осылай мына формуламен өлшеп алып X мен Y-ді мына жерге саламыз. Яғни бірінші айнымалымды X дедім. Екінші айнымалым Y дедім. Сөйтіп X-ке мынаның X бойынша өлшемін алдым. Терезенің өлшемі мен мына W деген терезенің өлшемі мен 1000 деген міне X бойынша 1000-ді келіп шығарды мына жерден. Соны аламыз да суреттің сыйдыру керекпіз. Суреттің өлшемін аламыз X бойынша. X өсі бойынша өлшемін соған бөлеміз, сөйтіп сақтаймыз X-ке. Y өсі бойынша терезенің өлшемін аламыз да, сөйтіп суреттің өлшемін аламыз да бөлеміз. Сөйтіп Y-ге сақтаймыз. Содан кейін set scale деген өлшемдерін фонға беру, яғни фон деген sprite-ымыздың атын фон деп қойдық, соған өлшемдерді береміз, сонда суретіміз сияды. Фоны сиіп тұрады артына. Жағдай болмайды. Интернеттен жүктеп алған суретімді салып сіздерге көрсеткенімде сурет сыймай қалды, сөйтіп мен өлшемін ауыстырып отырдым мына жерінде. Сондай жағдай болмау үшін мынандай қылып бәрі өлшемін алып сөйтіп салсақ сонда сияды сурет. Екінші түрі, бірінші терезе ашпаймыз міне екінші түрінде. Бірінші суретті жүктеп аламыз да, суретті жүктеп алып сөйтіп сол суреттің өлшемдерін X өлшемі мына суреттің фото деген ғой, суреттің атын фото деп қойдық қой. Фото объектінің атын. Сөйтіп соның X өлшемін аламыз, Y өлшемін аламыз. Яғни X өсі бойынша өлшемін аламыз, Y өсі. Соның өлшемін мына терезе өлшеміне салып қоямыз. Сонда екеуі бірдей болады екеуінің өлшемі. Сөйтіп терезені солай ашамыз. Classwork. Мына оңайырақ. Мынаған қарағанда мына оңайырақ сияқты. Осылай жасасақ та болады. Әйтпесе біз берген мына бірінші түрінде біз берген өлшемге мынаны жаямыз суретті. Мына жерде есептеп оны жайып жібереміз. Сыймаса да сыдыртады осылай. Мәжбүрлеп сыдыртады мына түрінде. Ал мына жерде суретке қарап терезені ашамыз. Суреттің өлшеміне қарап терезені ашамыз. Яғни мынау екінші түрі оңайырақ сияқты. Бірақ бұның кеміш жері, егер суретіңіз кішкентай болып қалса, салатын суретіңіздің өлшемі кішкентай болып қалса, ол кезде терезе де кішкентай болып ашылады. Ол жерге кейіпкер сыйдыру қиын болады кейін. Ал мына жерде егер суретіңіз кішкентай болса да, оны мәжбүрлеп жаяды мына сіз берген өлшемге жайып жібереді. Дәуітіп жібереді. Яғни түсіндіре алдым деп ойлаймын сіздерге. Мына мысалды көрейік. Мына мысалда мына екінші түрін таңдаған, мына бір түрін таңдаған. Яғни суреттің өлшеміне қарап терезені ашқан. Міне, бірінші фото деген texture сыныбынан объект аштық. Ол объектке суретті жүктедік. Жол точка jpg деп жүктедік. Сосын ол суретімізді sprite-қа салдық. Сөйтіп соған қарата, мына суреттің өлшеміне қарап, біз терезеге өлшем бердік. Суретіңіз дәу болса, терезеңіз дәу болып ашылады сонда. Өлшем бердік, атын classwork дедік, мына титулкасының атын. Мына жерде титулкасы classwork болып тұр. Сосын мына жерде W draw-дың ішіне фон деген салдық, мына sprite-ымызды салдық. Сонда суретіміз келіп шығады. Мынандай нәтиже келіп шығады. Яғни мына жерде суреттің өлшемдерін алып, терезеге сол өлшемдерді қойып берді. Y бойынша, X өсі бойынша. Енді осыны жүргізіп көрейік, бұның да қандай болатын. Шынымен де нәтижедегідей шыға ма, соны көру үшін.
koşuyorum. Ne yapacak hastayım. Basasıdır, çöktür, kütüstür. Ne? Fon çıktı. Artı fon. Yani tabiat oyunda. Evet. Келесі мысал, артық фон мен ойын кейіпкерді бірге қою, екеуін бірге қоямыз. Енді. Бұл жерде бірінші фото 1 деп қойғанбыз. Объектінің атын фото 1, оған суретті жүктедік, яғни фонды жүктедік жол деген. Сосын ол фото 1-ді спрайтқа салдық. Спрайтқа салдық. Сосын терезенің өлшемдерін бердік суретке қарата. Суреттің өлшемі қандай болса, терезе де дәл сондай болады. Одан соң тағы бір фото 2 деген аштық объект. Ол фото 2-ке машинаны жүктедік, машинаның суретін жүктедік. Сосын ол фотоны спрайтқа салдық. Car деген спрайт. Мына жерде фон деп бердік, объекттің атын, мына жерде car деп бердік объекттің атын. Салдық. Сөйтіп оны жайғастырдық орнын. Яғни машинанын орнын белгіледік. Тұратын орнын белгілеп алдық 600-500. Әйтпесе, машина кез келген жерден шығады, аспанда шығып қалуы мүмкін. Жаңа табиғат шығып тұрған кезде фонның бұрышында шығып қалуы мүмкін. Жоғарғы мынандай жерінде шығып тұруы мүмкін машинамыз. Сондықтан машинаны мына бір жерде тұру керек болатын. Мына жердің өлшемін береміз. Мынаның ортасы қанша болады? Мына жер X-тің ортасы, координатасы мына X мысалы 800 болса 400 деп айтамыз. Y-ті мына жағыда 800 болса, оны 400 емес, 700 деп айтамыз. Сонда мына жерде 400 мен 700-дің қиылысқан жерінде машинамыз тұрады. Мысал ретінде айтып отырмын. Дәл сондай қылып, міне позициясын бердік, яғни тұратын орнын белгіледік 600-ге 500 деген. Сонда машина біз айтқан жерге барып тұрады. Міне, мына мысалды көрейік. Бұл жерде дәл жаңағы бірінші фонды жасап жатырмыз. Суретті. Міне, суреттің өлшемдерін алып, терезеге сол өлшемді бердік. Одан соң екінші суретте машинаны алдық та, машинаны мына өлшем бойынша қойдық. 600-ге 500 деген жерге қойдық. Яғни сонда мына жерге келіп тұрады. Машинамыз тез қарап тұр. Яғни мына бағыт қарап тұр, тез қарап тұрған жоқ. Сосын екі рет дырау дедік. Бірінші дырауға фонды қойып алдық. W деген терезенің аты. Міне терезенің аты W мына жерде. Соған W дырау дедік. Фонды қойдық терезеге. Одан соң сол терезеге машинаны қойдық. Орындарын ауыстырсаңыздар, онда машина мына терезенің артында тұрып қалуы мүмкін. Сондықтан бірінші фонды қойып алу керек. Екінші машинаны қою керек. Мынаны да жүргізіп көрейік. Көріп тұрғаныңыздай мына фонда машина көлігіміз мына жерге келіп тұрды. Жалғастырамыз. Ойын кейіпкер суретін баптау. Бұл жерде біздер set scale дегенді үйренеміз. Set scale функциясы, яғни көліктің, car деген көлік қой, көлікті жүктедік. Соның өлшемін ауыстыру, яғни кішірейту, немесе үлкейту. 0.5-0.5 десек, x-0.5 десек, y-0.5 десек, онда 2 есе кішірейеді. 1.5-1.5 десек, онда 1.5-ға үлкейеді. Бағытын ауыстыратын болсақ, яғни ондай кезде x-ке минус 1 береміз, y-ке 1 деп берсек, сонда бағанағы машинамыз тез қарап тұрып қалады.
Yani biz mınanı ko bağına internetten sürat jüktüp alğan kезде, maşinanı jüktüp alğan kезде men sizlerge qalay austuru kerek ekenin, bağıtını austuru kerek ekenin körsettim. Qoldan jasa qalay austuru bolatın. Al mına jerde programma arqalı austuru bolat. Set scale minus 1 1 desek maşinanın bağıtı ausat başqaça qarap turdu. X boyunca bağıtı ausat. Set pozisiya degen bar. Yani orın belgilü maşinanın qay jerge qoyuqınız kelse sonu jazasın X-ge X koordinatasını yazasın, Y koordinatasını yazasın. Sonunda maşine sol şekilde barıp tut, 600-500 deyken koordinatlarına oranı alasın tut. Sosun, sprite'nin turgan oranı belgeli. Mesela sol maşinemen bir kozgalıkça sol gerek olsa, onda birinci sonun turgan oranı bilip alı gerek maşine, kaç jede turgan. Onun için set origin deyken funksiyonu paydalanamız. Size, photo get size, maşinanın nesi photo, mene, ölçem, X ölçemi bilip aldık. Y'ye tiyen yok biz. Y sol tarafında kaldı. Yani maşinanın ortasını nemese şetime kay yeri bolsa sonu belgile bolamız. Sprite turgan orun. Jerde keyin misalda körüşe tamız bunun kalay isteletin. Endi osılar paydalanıp osılar set scale paydalanıp mine maşinanın bağıtına austurup jibirdik. Bul jerde ne bolup jatır? Terezi açtık. 310'ga 165 deken W деп койдук. Одан кийин сүрөт жүктөдүк. Мына texture photo деген, texture сыныптан photo деген объект жасап, сөйтүп ал объектке сүрөт жүктөп, машинанын сосун sprite'ка салдык. Одан кийин орун белгиледик. Ауыстыруу үчүн мына set scale пайдалануу үчүн биз биринчи орун белгиледик да, машинанын турган жери кай жер. Сөйтүп сону кес кырып ауыстырып жибердик set scale аркылуу. Sonunda maşinamız buna küyüge gitti. Şimdi ben çolayım iken tek seyret koyduk. Onu koyduğumuz. Ne? Maşinam bağıtı ağustu. Yani birinci misal men salıştırganda bayqap turgan bolsaŋızlar kölüktün bağıtı ausdı. Birinci misal degen qay jerde? Mine birinci misalda maşinanın bağıtı mına jaqqa qarap turup edi. Mine artı mine qızıl lampışkası bar jağı artı bolsa, endi maşina bağıtı ausıp qızıl lampışkası mına jaqqa qarap turdı. Jalastırabız. Mine endi üyge tapşırma. Sizler 3-ci misaldagi suratga qarab sol yerdagi mashinaning bag'ini o'zgartirasiz. Ya'ni 3-ci misalga yer. 3-ci misal mana u. O'sha yerda mashinaning bag'ini bulay qo'yib beramiz. Kersincha qarab qo'yib beramiz. Osmin sabog'im sayaqtaldi. Kelesi sabaqda kezishguncha sog' salomat bo'lingizlar.